2003 жылдан бастап әрбір 3 жыл сайын Елордада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтіп келеді. Келесі жылы 7-ші мәрте ұйымдастырылмақ, қызу дайындық басталып кеткен сияқты. Өткені күні кеше 20 елден делегаттар кеп қатысты, бас қосты. Шарада не айтылды? Аяда дін бөлек, мемлекет бөлек деп қарастырушы ек. Қазір дін тақырып өзі бүкіл әлемді алаңдатқан өзекті мәселеге айналды. Сондықтан бүгінгі әңгіме осының айналасында болмақ. Кеш жарық. Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар, WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Міне Zoom платформасы арқылы бізді онлайн тамашалап отырған көрермендер бар. Сіздер де сұрақ қоя аласыздар, тақырыпқа ой қосайық, хасаласайық дегім келеді. Бүгінгі студия қонақтарымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Болат Тілеп Мырза. Сенат жанындағы жас сарапшылар клубының мүшесі, Сенат аппаратының қызметкері Жасұланбек Майлыбай, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының орынбасары Наиб Мүфти Ершат Ағбайұлы және дінтанушы Жан Дәулет Сүлейменов мырза, қош келдіңіздер. Жаңа әңгімен басында айттым ғой, күні кеше Елордадағы бейбітшілік және келісім сарайында осы дәстүрлі дін өкілдерінің көшбасшыларының бас қосылды. 20 елден делегаттар кеп қатысып жатыр дейміз. Болат мырза, қандай мәселелер көтерілді? Қандай проблемалар талқыланды? Әңгімені осыдан бастайықшы. Жақсы. Жалпы жаңа өзіңіз айтып өткендей, съез осыған дейін 6 мәрте Астанада ұйымдастырылды, өтті. Өте жоғары деңгейде өтті. Бұл алып қараған кезде бұл осындай жақсы дәстүрге айналды. Біріншіден жалпы енді мына қазір 7-ші съезге осымен дайындық жұмыстар басталып жатыр. Күні кеше 6 қазанда осы съездің жанынан құрылған хатшылықтың 19-ші жиыны өтті. Яғни бұл жиын осы рет-ретімен өтіп отырады. Бұл жерде негізгі жаңа діни бірлестіктердің, жалпы әлемдік және дәстүрлі діндердің көшбасшылары емес, жалпы сол діндердің өкілдері қатысады. Жаңа өзіңіз айтқандай, биыл 20 елден 25 делегат келіп қатысты. Яғни екі күнде талқыланған мәселе баршылық, жалпы келесі жылғы өтетін 7-ші съездің күн тәртібіне қатысты болды. Негізгі мәселе атап айтқан кезде әртүрлі ой пікірлер көтеріліп, мәселелер талқыланды, бірақ барлық делегаттардың бір шешімге келгені бұл келесі жылғы 7-ші съездің тақырыбы. Яғни осы тақырып белгіленіп, нақтыланды. Тақырып қандай болады? Съезд тақырып жалпы әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының ана постпандемиялық кезеңдегі адамзат өркениетінде әлеуметтік дамуына ықпалы. Жақсы. Осындай үлкен ауқымды тақырып жалпы өте өзекті. Біз өзіңіз білесіз, постпандемиялық кезең, пандемия жалпы әлемді өзгертті. Бұны шын мәнінде дін өкілдерінің, бүкіл әлемдік конфессиялардың өкілдерінің бәрі жақсы түсініп отыр. Енді бұл бәріңізге ортақ сұрақ. Жалпы осы съездің мақсаты, бұның маңыздылығы неде? Енді 18 жылда қанша алдырет ұйымдастырыппыз? Жалпы сіз дұрыс айтасыз, мен жауап бере кетейін, енді әңгімеге тамызық болсын. Съез туралы, жалпы съез ғана емес, осындай форумдар, жиындар туралы қоғамда соңғы кезде әсіресе пікірлер бар. Осындай жиындардың қажеттілігі қанша деген сияқты. Бұл жерде басқа жиындарды, форумдарды былай алып қояйық, бірақ осы съезге келгенде біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Бұл біріншіден бұл съездің маңызы, яғни мына осы тәуелсіздіктің 30 жылында мына ядролық қарудан бас тартқаннан кейінгі екінші біздің еліміздің абыройын көтеріп жүрген жоба былай айтқан кезде. Екіншіден мына көріп отырмыз, съездің әлемнің жаңа конфессия өкілдерін беріп жатқан бағасы. Енді бұл бағаны бір ғана жағы цифрмен атап өтейін, мәселен динамика. Сол 2003 жылы өзіңіз айтқан бірінші съезге бар жоғы 17 делегация келген екен. Содан бері жаңа 6 съез өтті. Ең соңғы съез 18 жыл болған съезге 82 делегация қатысты. Яғни қызығушылық әлемде бар.
діни конфессия өкілдері өте жақсы түсінеді бұндай алаңның керек екеніне. Өткені дәл осы астаналық съезд сияқты алаң басқа ешбір елде жоқ. Тіпті Біріккен Ұлттар ұйымының жанында өзіңіз білесіз, неше түрлі комитеттер бар, консультативті кеңестер бар, бірақ дәл дін аралық диалогқа қатысты бірде бір орган жоқ. Сондықтан қазір сарапшыларды көтеріп отыр, осы астаналық съезді Біріккен Ұлттар деңгейіне көтеріп, осындай бір орган ретінде жалпы деңгейін көтеру ретінде әлемдік деңгейге. Бұл енді барлық дін өкілдері бұл бастаманы қолдайды деген үміт бар. Керемет баға бердіңіз, ядролық қарудан бас тартқандан кейінгі ең ірі жобалардың бірі деп. Расымен солай ма? Сіздер не пікір айтар едіңіздер? Менің ойымша бұл жерде әлемдік деңгейдегі мәселелерді көтеруі ең маңызды нәрсе. Себебі жаңа ағамыз айтты, осы 22 жылы өтетін съезге пост пандемиядан кейінгі жағдайға сол көзқарас қалыптастыру. Себебі әлемде енді шегініс жасауға тура келеді. Себебі әлемде бұрын болмаған үлкен өзгерістер жүріп жатыр. Мысалы, пандемияның өзі, экологиялық мәселе шықты, үлкен державалардың арасындағы жағы қауіпсіздік мәселелері шығып жатыр. Және де қоғам сондай бір өзгеріске тап келген кезде, жалпы адамзаттың осы өзгеріске деген көзқарасын қалыптастыру маңызды. Бұл не жағдай, бұған қандай әрекет жасауға болады деген мәселелерді талқылау өте маңызды. Бұл сол тұрғыдан мен өте қажетті платформа деп есептеймін. Себебі, мысалы, жаңа ағамыз шет жағасын айтып кетті, пандемияның біз экономикалық салдары туралы ғана айтып жатырмыз. Мысалы, шынын айтқанда әлемдік экономика құлады. 4,5 триллион доллар шығын болды. Сосын 100 миллион адам, мысалы, қазір кедейшілік шегіне сондай адам қосылып отыр. Жаңа аштыққа тап болып отқан адамдар бар 130 миллиондай. Бұның бәрі, яғни осындай қиын жағдайлардың бәрі адамның рухани болмысына әсер етеді міндетті түрде. Міне сол әсер қандай болды? Және де бұған қандай қарсы әрекеттер қолдануға болады деген мәселені осы алаңда талқылайын деп тұр. Сондықтан бұл өте маңызды бір сондай ой талқы деп айтуға болады. Жандәулет мырза, сен дінтанушысыз ғой. Жалпы келесі жылғы съезд жаһандық бір ахуалдың бір күрделенген кезінде өтейін деп тұр ғой. Пандемияны айтып жатырмыз. Ол пандемиямен қатар қазір өз геосаяси мәселеде өте ушығып тұр, иә? Қауіпсіздік мәселесі бар. Жалпы тұтас әлемді бейбітшілік, қоғамдық келісім деген сияқты бір идеологияларға үндеуге келгенде діннің ықпалы бар ма? Енді жалпы мына съезд туралы бір кіріспе айтып өтейін. Жаңағы сұрағыңызға бірінші сұраққа кіріспе ретін, одан кейін екінші сұраққа жауап берейік. Жалпы бұл съездің атауын қарайтын болсақ, әлемдік дәстүрлі діндердің, жаңа лидерлердің ортақ бір съезді дейміз, отырысы. Сырттай бір қарайтын болсақ, әрине сырт көзден қарасақ, сонда діндер арасында проблема бар ма? Діндер арасында кикілжіңдік бір мәселе бар ма деген секілді сыңайда туы мүмкін. Әрине жоқ, бұл 2003 жылы елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен жасалған үлкен бір халықаралық деңгейдегі бір ұтымды бір әрекет нәтиже деп айтуға болады. Өйткені неге? Жаңағы әріптестер айтты ғой, ең бастапқы ұйымдастырылған кезеңде сынайда қараған мемлекеттер болды. Бұл Қазақстан не жасай алады екен? Әрине, бірінші сол бас қосуда аз делегация келсе де, бірақ көтерілген мәселелердің сондай бір өзекті декларациялардың қабылдануы және ол халықаралық деңгейде ықпал ете білуінің нәтижесінде одан кейінгі үшінші жылдықта ол 17 делегация 40-тан бірақ шықты. Демек, қызығушылық әлем тарапында бар нәрсені біз қозғап отырмыз. Бұл жерде енді әр үш жыл сайын өтіп жатырған бұл жаңағы бірлескен съезд, өздеріңіз білесіздер, осыған арналып бейбітшілік және келісім сарайы соғылды арнайы осы іс-шара үшін. Кешегі мына секретар хатшылықтың отырысында да яғни келер жылғы қыркүйек айына белгіленді 14-15 жұлдызына.
сол кездегі қаралатын мәселелер, сол кездегі көтерілетін қандай тағы да проблемалар бар деген секілді. Жаңа өзіңіз айттыңыз, я қазір пандемиялық кезеңде әлем өзгеріп жатыр. Тек қана руханият, мәдениет, тіл қай сала болмасын, кезекті қауіпсіздікке де әсер етіп жатыр. Экономикаға, типті кейбір мемлекеттердің құлдырауына дейін алып баратқан жағдай бар. Сондықтан да енді бұл мәдениетте жалпы руханият деген қалмайды, кез келген қоғамда бар нәрсе. Ал енді ол қоғам құрағаннан кейін, ол жерде бір құндылық болғаннан кейін, әрине әртүрлі түсініспеушілік, пікір қайшылығы да болуы мүмкін. Міне осындай халықаралық деңгейде туындауы мүмкін, немесе туындаған мәселелердің сол басын қоса отырып, мәселені дөңгелек үстелге ортаға салып, бір ортақ декларация қабылдау негізгі мақсаты болса да. Ал енді бұл шаралардың 3 жыл сайын қойылуының өзінде де бір мән бар, өйткені уақыттың, заманның алға жылжуымен қоғамдағы талап та, өзгеріс те, сұраныс та өзгеріп отырады. Сондықтан бұл әрине мемлекет үшін айтады ғой, бір мақтаналық нәрсе, бірақ мақтанарлық дегендегі негізгі позиция мақтану үшін жасалып отқан дүние емес. Ол жерде халықаралық туындаған осындай қауіпсіздіктердің алдын алу үшін жасалып отқан дүние деп білеміз. Ал енді әлемде болып жатқан өзгерістер қандай? Әлемде әртүрлі өзгерістер болып жатыр. Қазіргі мынау 3-4 жыл бұрынғы таяу шығыстағы болған Сирияның жағдайын алып қарасақ, оның алдындағы таяу шығыстағы мемлекеттер, қазіргі мынау Ауғанстандағы Талибанның саяси ықпалдары, демек дін кей кезде өзінің қоғамда жаңағыдай қажеттілігін туындатып отырады және оны саяси мақсатта да пайдаланып кету ықтималдығы бар екенін айтқымыз келеді. Кешат мырза, сіз не айтасыз? Бұл съезді не үшін өткіземіз? Енді бисмиллахиррахманиррахим, аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Бір мемлекет дінді мойындамаса, мойындамауы мүмкін, бірақ қоғам дінсіз болмайды ғой. Сондықтан қоғам руханиятқа мұқтаж. Әсіресе осындай алмағайып мына пандемиялық жағдайда өте өзінің дін өзінің рөлін көрсетті. Неге? Өйткені Құдайға сенген адам депрессияға түспеуге немесе бір стрестің жаңа қиын жағдайына түспеуіне оның жаңағы рухани ұстанымы бір ықпал етеді. Сондай ақ қазір күнде кез келген дінді қарасақ ол бейбітшілік пен бір адамгершілік құндылықтарға үндейді да. Демек қандай бір қыстау, қиын қыстау уақыт болса, немесе кезең болса, осы діннің осы потенциалын, оның адамгершілікке тәрбиелейтін жаңағы тәрбиелік тұсын оңтайлы қолдануға болады дегенді білдіреді. Ислам дініне келетін болсақ, ислам діні ол діндер тарихындағы ең соңғы дін. Алла тағала Құранды түсірген кезде Мұхаммед пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалам бір соңғы жолдама ретінде түсті. Бұл әлемдік дін, бүкіл ақыр заман, қиямет қайым болғанға дейін тұратын дін. Осы дін өзінен алдыңғы кітаптарды мойындады. Мысалы үшін иманның 7 шарты бар дейміз. Аллаға сенгеннен кейін оның періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларына сену. Осы келетін болсақ, осы тұрғыдан келетін болсақ, ислам діні өзге діндерге құрметпен қарайды. Оларды мойындайды. Мен осындай бір тәрбиелік мәнін алға тарта отырып, жаңағы осыған дейін айтылғанына геосаяси, басқа әлемде болып жатқан, осы дін төңірегіндегі болып жатқан проблемаларды солай түйткілдерді шешуге болады деген сөз. Әсіресе ислам діні өркениетке бағдар беретін дін. Мысалы үшін Худ сүресінің 61-ші аятында Алла Тағала былай дейді. Аузу биллахи шайтанир раджим. Хуа аншаакум миналь арди вастаъмаракум фиха фастаъмируху. Ол Алла сіздерді топырақтан өндірді, өсіріп шығарды. Яғни адам атаның өзі топырақтан жаратылған. Адам баласы жер бетінде өмір сүреді. Осы жер бетінде өніп өскен заттан қоректенеді. Одан мақсат дейді. Өмірді құру үшін
Bitti. Ömür kurup kala bitti. Кез келген диннин өзү дит деген ол бүлүк эмес, бирлик кой. Жаңа өзүң айткан адамгерчилик, ызеттиликке чакыруу. Оган кастагы да тереңдей түсөмүз. Бизде кыскача гана үзүлүштүн убакты. Көрмөн арнамыздан ауыспаңыздар. Келе эфирдемиз, хабарыбызды жалгастырайык. Жалпы биз әлемнин дамыган элдерине карап отсак, эң алдымен олар демократиялык принциптерге, адамдын укугу, бостандыгы, каупсуздугуна баса мән берет. Кез келген динге курметпен карайт. Мемлекет пен дин арасындагы дербестик, үйлөстүрүп дейбиз. Жалпы әлем элдери ушундай бир устанымды негизге алуу керек сыякты менинше. Калай карайсыздар? Жалпы турсатпа? Жаңа айттым го, әлем элдери, онун ичинде болсо әлемдик конфессия өкүлдөрү осы Астаналык съезге деген ықыласы ерекше деп. Неге өткөнү энди баарыбыз билебиз, адамзаттын тарыхы калай дамып жатыр, калай өрбиди. Мисалы, бир гана жаңа әріптестер айтып отыр. Дин арасында кандай бир кикилжиң бар ма, кактыгыс бар ма? Неге осындай шаралар биз уюмдаштырабыз деген сыякта. Расында дин барлыктын бейбитчиликти дарптейт. Ол рас. Бирок энди мына адамзаттын соңгу 5000 жылдык тарыхын алып карайтын болсок, мына Швейцариялык статистика орталыгынын зерттөө боюнча жагы 292 жыл гана бейбит өмүр сүргөн экен алим соңгу 5000 жылда. 15000 астам согуш болгон дүйнө жүзүндө. Сосо 15000 астам согуштун маселен жартысынан көбү жер менен ресурстар себеп болсо, маселен, 3-тен 1-ине себеп дин. Яғни қалай дегенмен де енді алысқа бармайын, 21-ші ғасырдан бастап осы соңғы 20 жылдың ішінде әлемде 46 соғыс болған. Оның жартысына жуығы діни негіздегі қақтығыстар мысалға. Енді бұл статистика не үшін айтып отырмын? Өйткені енді осы бағыттағы жүрген мамандар жақсы біледі. Мына діндер арасындағы диалогтың осындай бір ортақ үстелдің болуы өте маңызды. Өйткені шын мәнінде дін мен саясат өз бөліп екеуін екі бөлек қараудың өзі мүмкін болмай қалды, иә? Қазір солай болды. Енді діни мемлекет дейміз, зайырлы мемлекет дейміз, енді осының ішінде зайырлы мемлекет Қазақстан. Бірақ біздің елде де Қазақстан ислам мемлекеті болса деп іштей аңсайтындар бар. Оны жасыратын ештеңесі жоқ. Қаруасым Сирияда жүрген қаншама жастар бар. Жатағымның жетегіне кетіп, асырын жұмыс істеп жатқан ұйымдар да бар болуы мүмкін. Мен дәл қазіргі жағдайда осы Қазақстандағы діни ахуал қалай дәл қазір? Күрделі ме? Жалпы мен айтар болсам, өзіңіз білесіз, бізде ата заң бойынша дін мен мемлекет бөлінген. Біз зайырлы мемлекетпіз. Десе де бізде дін саласын реттейтін арнайы заң бар. Жалпы осы заңның ішінде Қазақстандағы барлық діни бірлестіктерге теңдей құқық берілген. Яғни бұл паритет әр уақытта сақталып келеді осы уақытта дейін мәселен. Осында механизмдердің арқасында өздеріңіз көрсіздер, ел ішінде ондай айтарлықтай дін арасындағы кикілжің, енді біз қақтығыс туралы айтып отқан жоқпыз, кикілжіңдер, конфликттер жоқтың қасы десе болады мәселен. Яғни бұл бағыттағы мемлекеттің рөлі айқын. Қадағалау күшейіп істер бұл қазір. Қосып кететін болсам, елімізде Құдайға шүкір да дінге бостандық берілген. Соның арқасында біз бейбіт өмір сүріп жатырмыз. Қаншама жаңағы конфессия болса да, қаншама этнос болса да, енді біз өзі тарихтың анау терең тұңғиығына үңілсек, 12 ғасырдан астам уақыт бойы мұсылман дінін ұстанып келе жатырмыз да. Біз осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Тараз қаласында Атлақ шайқасына қатысты конференция өткіздік. Оның мәнісі Атлақ шайқасы 751 жыл болған екен. Биыл міне 2021 жылы соған 1270 жыл толып отыр да. Яғни демек ислам дінінің қазақ жеріне қадам басуына 1270 жыл толған. Мен осы уақыттан бері қазақ халқы ислам дінін ұстанып келді. Және өркениеттер, мәдениеттер тоғысына төтеп бере алды қазақ халқы да. Өйткені кешегі мысалы үшін анау Жібек жолын қарасаңыз,
Жібек жолында қаншама мәдениеттердің өкілдері болды, қаншама діндердің өкілдері болды. Сонда жаңағы үйлесімділік пен келісімділік пен қазақ халқы сол уақыт өмір сүрді ғой. Қазіргі күнде мынау съезд де соның бір жарқын заманауи үлгісі сияқты да. Елімізде Аллаға шүкір қаншама дін өкілі болса да, бірақ бейбіт өмір сүріп жатыр. Ондай айтарлықтай бір жаңағындай қақтығыс туатын немесе тіпті кикілжің де жоқ діндер арасында. Енді Орта Азия елдеріне қарасаң, ең мешіттердің саны көп Қазақстан. Аллаға шүкір, уақыт өткен сайын күмбезі көкпен таласқан мешіттеріміз, ғибадатханаларымыз ашылып жатыр да. Оның үстінде мемлекет осы діндерге немесе мысалы үшін мұсылман дініне, ислам дініне де өте оң көз қараспен қарайды. Мысалы үшін қара ниетін неге қарайтын болсақ, бұл өзі біз өзі мұсылман ел ретінде танылып отырмыз ғой. Діндердің де діндер лидерлерінің съезінің өтуі де сол біз өзі мұсылман халықпыз. Оны көрсету үшін бір әлемге соны паш ететін бір шара деп ойлаймын да. Мысалы үшін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы мына Нұр Астана мешітін салған кезде бәріміз куә болдық. Аэропорттан келе жатқан қонақ бұл мына мешітті көріп мұсылман еліне келгенін сезінсін дегендей мағынада айтты да. Қазіргі күнде әлемдік деңгейде 10 мешіттің қатарына кіретін үлкен зәулім мешіт салынып жатыр. Оны астаналықтар күнде көреді мына аэропорттың жолында. Ол да үлкен біздің жетістік. Яғни мемлекет пен діннің арасындағы қарым-қатынастың бір озық үлгісі, өзіндік бір моделі қалыптасты деп айтса болады. Қосып айтып жүрсек, мына біздің мемлекет, жалпы Қазақстан құқықтық мемлекет, зайырлы, көп ұлтты, унитарлық мемлекет деп айтамыз. Және ол ең жоғарғы жаңағы заңдық құжат, ол ата заң конституция деп айтамыз. Ал енді жаңағы кез келген қоғамда сенім бар. Яғни дінге сенім болады көбіне. Ол әртүрлі жаңағы отбасына, сол қоғамның ұстанатын жаңағы діни бағытына сәйкес сол бағыт ұстанады ол қоғам. Ал енді сол қоғамдарда кейде не туындайды? Ішінара проблемалар туындайды. Проблемалар туындайды. Міне осы туындаған проблеманы сол кезде мемлекеттер, жаңа зайырлы мемлекеттердің сипаттары қандай болады дегенді айтқым келіп отыр ғой. Сол кезде мемлекеттік жаңағы ішкі тыныштыққа немесе мемлекетке бір қауіп немесе бір тұтастылыққа қауіп төндіретіндей жағдайда ғана мемлекет араласады. Әйтпесе, иә, ата заңда жаңа айтылғандай, мемлекет дінді, дін мемлекетті жаңағы қуаттап немесе қаржыландырып дегендей ондай нәрсе жоқ. Бұл жерде соның басын ашуымыз керек та. Ал енді жаңағы бүкіл әлемдік дін лидерлерінің съезін айтатын болсақ, бұл жерде де не туындайды, не үшін лидерлер таңдап алып отыр? Бұл жерде яғни субъектілерді таңдау арқылы объективті мәселені шешу деген бар. Яғни сол тұлға, сол қоғамда, сол жердегі ықпалы сөзі өтелетін, руханиятқа сөз жүретін адамдарды жинау арқылы әлемдегі бір тұтастықты қамту, құрметті қамту, ізеттілік, құрметтің барлығын осыған сайу негізгі мақсат сода жатырғандығын атап өткіміз келеді. Жақсы, мен сұрағым келген жарайды, осы уақытқа дейін 6 съез өткіздік, иә? Келесі жылы 7-сін өткіземіз деп отырмыз. Әр жиын сайын талай ұсыныстар айтылады, мәселе көтеріледі. Бірақ іс жүзінде келгенде қаншалықты осы нәтиже тауып жатыр? Әлемдік қауымдастық қандай баға береді? Айтып өтетін болсақ, сұрақ өте орынды. Мәселен, бұл пәленше рет өткізілген съезден... Әлде кеп ет жеп кете ме? Өткізілген съезден бізден күтілетін нәтиже қандай? Жалпы бір баға бар ма деп сұрап жатырсыз ғой. Әрине, бір мысал ретінде айтып кетейін, есіме түсіп тұр. Барлығымыз білеміз таяу шығыстағы Сирия оқиғасын. Яғни діни қақтығыс ретінде саяси кейін сипат алып кетті ол. Оның әсері әлі де болса байқалып жатыр, енді азына уақыт болса да. Бірақ сол қырғи қабақ кезеңдерде алпауыт державалар, яғни қауіпсіздікті, әлемдегі жаңағы қауіпсіздікті сақтау мақсатында өз әскерлерімен ықпал ете бастады, дұрыс қой? Енді мен айтқым келетіні, 2018 жылы Сирия мәселесі ушығып жатқан кезде әртүрлі мемлекеттер келіссөз жүргізуге тырысты. Қайткен жағдайда тыныштықты сақтай аламыз, адамдардың құқығын бұзбаймыз деген секілді. Жалпы адам құқығын бұзбау бүкіл әлемдік шарт қой негізі. Сол 2018 жылы Астана қаласы таңдалып, сол жерде Ресей, Иран, қателеспесем, Түркия мемлекеттері,
Сирия жердеги оппозициялык күчтөр сол кездеги келип, Астана төрүндө нестеди, осы алаңкайды биз деп таңдады. Яны биз бейтарап тургуда алаң усуна билдик. А бул халкыралык деңгээлдеги осындай шиеленистердин диний сипат алган сырттай формада. И осы Елорда төрүндө талкуулануудун бир сыйфаты не нерседен келеди? Осындай Казакстандын әлемдик каумдаштык алдындагы осындай динге байланышты болган, руханиятка байланышты болган осындай кикилжиңдерди шешүүгө алаңкай ұсынылатын дәрежеге жеткендигин көрсөтөт. Бул да болсо биздин яны осындай халкаралык деңгээлде, яны адам кукугун сактоодо, согуштарды болдурмоо деңгээлинде аткарылган иш-чаранын нәтижеси ретинде мактанып айтууга болатын нерсе әрине. Дұрыс айтасыздар, енді бұл жерде діни қудалау мәселесі бар, ол да көтерілді кешегі жиында. Мысалы үшін Ауғанстанды алсақ болады, енді талиптер билік басына келгелі, бұл әйелдердің теңдігі дейміз, оны құқығын шектеп, бұл шариғаттың талаптары деген сияқты, ол жеке оның бас қауіпсіздігі деген мысалы қол соғу бұл қаншалықты дұрыс, бұған ислам діні қандай баға береді? Ислам діні мына ер адам жалпы адам баласына білім алуды парыз қылды. Мына Орта Азия елдеріндегі түсінік бар 40 парыз деген. Сол 40 парыздың бірі білім алу парыз. Пайғамбар алейхиссалату вассалам хадисінде айтқан: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслима". Білімді талап ету әр бір мұсылман ер мен әйелге парыз деді. Яғни оны бөле жарып қарауға болмайды. Иә. Қазақта айтады ғой, айтады ғой. Әйел адам бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлем тербетеді дейді. Демек әлемді басқаратын, әлемде бейбітшілікті орнататын баланы тәрбиелейді деген сөз емес пе? Сондықтан әйел адамның интеллектісі жоғары болғанын қалайды ислам діні? Пайғамбарымыздан исламның тәлімін үйренген сахабалар көп. Солардың ішінде әйел адамдар да бар. Айша радиаллаху анха мысалы үшін пайғамбарымыздың жұбайы ең көп хадис риуаят еткен, тіпті еркектерден озық кеткен білеміз. Мысалы үшін ол деген сөз білімге деген, ғылымға деген исламның жаңағы не қамқорлығы. Ал енді әрине ол талибандық қозғалыс, ол өзінің көзқарасы бар, өзінің идеологиясы бар, өздерінің ментальность бар. Оны оған жеке тоқталу керек шығар. Жақсы. Енді кешегі сол жиынға Англиядан келген Джо Бейли өз былай дейді, осы әйел теңдігі жаңа климаттың өзгеруі, діни қудалау мәселесі туралы біраз пікірін білдірді, мәселе көтерді. Мен қысқаша оқып берейінші. Қазіргі таңдағы үлкен мәселенің бірі климаттың өзгеруі. Бұл саяси мәселе, сондай-ақ діни сенімге де қатысты. Дәл қазір біз болашақ ұрпақ үшін таңдау жасауымыз керек. Не бау бақшаға, немесе шөлге апаратын жолды таңдау. Егер біз әлемге үміт сыйлағымыз келсе, жеке және саяси мәселелерді шешуіміз керек деді. Мені таңғалдырғаны, былай қарасақ енді климаттың өзгеруі бір дін өкілдерінің талқылайтын тақырып емес сияқты болып көрінеді ғой. Соңғы қарағанда бұл тек діннің айналасында емес, әлемдегі адамзат алаңдататын қандай өзекті мәселе бар? Барлығын талқылауға арналған алаң сияқты көргеніміз дұрыс шығар бұл жиынды, алдағы съездің де мақсаты дұрыс па? Менің ойымша айтады ғой, мына әлемдегі барлық күштерге амара жасауға ниеті бар барлық күштерге ашылатын есік былай айтқан кезде. Яғни ол есік әр уақытта ашық. Бұл ретте жаңа айтып отырған қандай да болмасын мәселеге біз айтамыз, оның діннің қатысы қандай деп. Шын мәнінде қазір енді бүкіл әлем, оның ішінде біздің елімізде де діни дінге бет бұрған азаматтар көбейіп келеді. Мәселен, біз енді әлеуметтік зерттеулер жүргіземіз. Осыдан 5 жыл бұрын біздің еліміздегі дінге бет бұрған азаматтардың жалпы саны 70%-дан аспайтын айтқан кезде. Биыл көрсеткіштер 87.2% өсіп отыр. Мәселен, бұл жылдан жылға өсіп отырған нәрсе, ол заңдылықта болар, өйткені жаңа айтылып отыр ғой. Шоғы санақ тағы да біраз дүниені көрсетті. Хазіретті айтты, мәселен, әртүрлі психологиялық мәселелер бар. Адамдар діннен көп шешіміз дейді, мәселен. Енді осы ретте соншама жаңағы адам азаматтарымызды осындай әлемдік деңгейдегі мәселелер жеткізуге неге дін араласпасқа? Неге дін көшбасшылары ол туралы өз пікірін білдірмеске? Жақсы. Мен қоса кетейін. Жаңа біз айтып отырмыз, ғой, дін Ершат ағамыз айтты, қоғамдан дінді ажырату мүмкін емес. Яғни дін ол адамның санасында болған нәрсе, ол тұрмысына әсер етеді.
тұрмысқа әсер еткен нәрсе ол қоршаған ортаға әсер етеді. Мысалы, экология мәселесінде сол тұрғыдан қарауға болады. Енді біз білеміз, діннің араласпаған жері жоқ. Мысалы, білім саласының өзі біздің медреселер болды. Олардан қандай классикалық оқу орындары өсіп шықты. Бұл батыс елдерінде де, шығыс мемлекеттерінде де солай. Сондықтан діннің біте қайнасып жатқан жалпы тармағы көп. Сондықтан сондай рухани көзқарас арқылы қоршаған ортаға деген көзқарасты өзгертуге зор мүмкіншілік бар. Біздің жағы осы жиында хатшылықтың отырысында сол хатшылықтың басшысы Мәулен Әшімбаев бір месседжді жақсы жеткізді. Бұл съезд имиджідік жоба емес деді. Яғни бұл осындай үлкен мәселелерге діннің ықпал ету мүмкіндігін, сондай адамды рухани тұрғыдан байыту мәселесіне назар аударады. Сондықтан біз осы платформаны одан әрі дамыту туралы ойлану керек. Оған себебі мүмкіндік бар. Мысалы, ағамыз айтты ғой, басында оннан аса делегация келсе, 80-ден асты, осы жолы жаңа сіз айтып отқан англикан шіркеуінің делегациясы бірінші рет қатысып тұр. Яғни уақыт өтуімен бұның аясы кеңейіп келе жатыр. Жылдан жылға делегаттардың саны да көбейіп келе жатыр дейсіздер ғой. Жақсы, тағы да үзілсін уақыты, сосын әңгімені сізден бастаймыз Ершат мырза. Арнамыздан ауыспаңыздар. Қосылдық, міне тікелей эфирге Ершат мырза, сөзіңізді бөліп жібермедім, жалғастыра беріңіз. Иә, мен мынау дін қоршаған ортаға діннің қандай әсері бар дегенге тоқталғым келіп тұр. Мына кейін кезде жығылғанға жұдырық деп ел пандемиядан зардап шегіп жатқан кезде әлемде өрт көбейді, иә, мысалы үшін биыл. Ол өрттің өршуіне не кінәлі? Кім кінәлі? Тағы да сол адамның пендешілігі кінәлі да. Яғни қызғанышпен бір-бірін жерін өртеп жүрген шаруалар, басқа да басқа жауапкершіліксіз жаңағы табиғатта алшаң басып жүріп, мысалы үшін өртті шығару. Осының бәріне келген кезде мына съез тақырыпты белгіледі ғой. Яғни дін лидерлерінің осы әлеуметтік салаға, қоғамдық келісімге өз үлестерін қосады деген постпандемиялық жағдайда. Енді демек дін лидерлеріне, тағы да кеп діннің басшыларына жүктеп тұрған сияқты. Нені қоғамға осындай адамды адам деп санауға керек қасиеттерді дәріптеуге. Мысалы үшін көреалмаушылық ол адамдық қасиет емес. Біреуге қиянат жаса ол адамгершілікке жатпайды. Осындай дүниелерді халыққа көбірек айту керек. Жалпы мынау отбасы, ошақ қасы әңгімелерден біз деңгейді өсіріп, қоғамға көбірек пайдасын тиетін, әлемдік глобалды мәселелерге үлес қосатындай уағыздарды айту керекті дегенді алға тартады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыздар, осы жақсылықты түсіндіретін жаңа көп нәрсе сауаттылыққа да байланысты. Біреулер деген жатағымның жетегінде кетеді дейміз, ол барлық дінде бар. Ол кез келген экстремистің басында ол діни сауатсыздық қой. Әрине. Енді ол үшін мына діни қайраткерлерге көп жүгартылады, иә, сіз айтқандай түсіндіру жұмыстары, насихат жұмыстары деймін жүргізеді. Осындай бізде бір діни элита қалыптасып келе жатыр ма? Бұл жерде енді Мақсат мырза, жалпы проблема ол кез келген уақытта бола береді. Оны шешу жолдарын біз қарастыра береді жаңа қоғамда. Ал енді біздегі мына дін жағынан жалпы кез келген әлемдік дінде ешқандай проблема жоқ. Яғни жауыздыққа, соғыс құмарлыққа, адамның құқығын шектеуге итермелемейді. Керісінше антонимға, яғни жақсылыққа, әділдікке шақырады. Ал енді діннің астарынан болатын проблема қай уақытта туындайды? Ол саяси мүддемен туындауы мүмкін, яғни қажетті құрал ретінде пайдалануы мүмкін. Әлемдік бұл тәжірибеде бар нәрсе қолданылған. Екінші сифат адамдардың дінді дұрыс түсіне алмауы, яғни догмалық қасиет. Адам рухани әлемге догмалық түрде баға беріп кіретін болса, ол міндетті түрде кері реакция білдіреді. Яғни кері әсерін қоғамда ол нәрсеге кері жаңа әсерін көрсетеді. Сондықтан біздегі мынау жаңағы сез деген негізгі де мақсат ол не? Осындай догмалық ойлардан адамдарды құтқару. Ал енді оны құтқаруға шақыратын негізгі субъекті кімдер? Әрине дінді насихаттайтын адамдар негізгі рөлді айналып отыр. Өйткені мынау 2022 жылы болатын алдымыздағы съездегі негізгі тақырып осы діни, жалпы айтқанда элитаның, жаңа сіз айтқан, қоғамдық әлеуметтік өмірдегі рөлі қандай болады. Демек мемлекетіміз, әлем бұл руханиятпен санасып отыр деген тұжырым шығады. Демек
әлем бұл руханиетпен санасатын болса, демек, ол жердегі құндылықтарды кім насихаттайды, және ол жердегі солардың атынан болатын қауіптіліктерді кімдер оны алып келуі мүмкін. Міне осы тұрғыда ғылыми шамалы зерттеулер жасауды қажет етеді бұл съездің негізгі мақсаты да соны көрсетіп отыр бізге. Осындай бір мәселелер өткені мынау біздің елімізде де кезінде терактілік оқиғалар болды. Оландар адамдармен оңалту бағытында біздің мекемелер бізде жұмыс жасадық, теологиялық сұхбаттар. Сол кездегі ортаға шыққан мәселе дінді дұрыс түсіне алмау. Яғни камуфляциялық күйге, яғни бір көмеленген күйде сол идеологияға түсу арқылы ол қоғамға залал келтіру. Бұл өте қасіретті нәрсе. Сондықтан да бұл съездің, бұл хатшылықтың отырысының жаңағы адам шақырып осындай уақытты сұрап етіп жұмсаудағы негізгі мақсат тыныштықты сақтау, адам құқығына кірмеу және бейбітшілікті, яғни ізет-құрметті көрсету болып табылады. Дұрыс айтасыздар, енді Гумилевтің сөзі бар ғой. Кез келген халықты идеологиялық тұрғыда жаулап алу, ол күш қолдану, қару қолданудың ана ұрдым тиімді деген сияқты. Yeah. Көп нәрсе идеологияға да байланысты. Кімнің идеологиясы жеңеді? Мәселе осында ғой. Енді съездің біраз маңыздылығын тоқтап жатсыздар. Енді біздің елге де жаңа айтып өттік қой, мына бір саясаттанушының пікіріне тоқталғым келіп отыр. Жаңа бұл дін мәселе қазір бүкіл әлемдік ареналарда қозғалып жатыр дейміз. Мейірбет Кенжебайқызы былай дейді, қысқа шоқ берейін. Өткен ғасырда көптеген саясаткерлердің ойынша діни фактор уақыт өте келе біржолата жойылуы тиіс болатын. Айда іс жүзінде 21-ші ғасыр басында біз мүлде басқа картинаны көрдік. Ең қызығы діннің саясатта өріс ала бастауы. Бұл тек тар шеңбердегі отбасылық саясатта ғана емес, жаһандық деңгейдегі дәрежеге жетіп отыр. 21-ші ғасырдағы діннің бүкіл адамзат өміріндегі әлемдік саясаттағы рөлі арта түспек дейді. Яғни адамның өмірінде де саясатта да рөлі артып келе жатыр. Бұл қауіпті құбылыс деп қабылдауымыз керек пе, әлде керісінше ме? Сөзіңізді толықтырайын осы жерде. Жалпы бір біз ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Біздің ғасыр 21-ші ғасыр. Мына 20-шы ғасыр мен 21-ші ғасырдың үндестігін қарайтын болсақ, қандай проблема болды? 20-шы ғасырдың дерті болған ол жаңағы спид және наркотик деп наркомания деп айтылған болатын болса, баға берілді оған. Ал енді 21-ші ғасырға аяқ баса, 21-ші ғасырдың дерті яғни камуфляцияланған, яғни псевдо діни идеологиялар деп айтып жатыр. Демек, бұл жерде жаңағы пікір білдіруші адамның әрине ойы толық қосыламыз. Өйткені дін ешқашанда ол сахнадан түсе қоймайды, саяси мүмкіндіктерді тудырып отыр кейбір мемлекеттер үшін. Сондықтан бұл қандай анау айтады ғой, рычаг дейді, қай кезде керек нәрсе болатын кезде оны саясаткерлер де басқа да ұтымды пайдаланып отқан жағдайлары бар. Сондықтан дін мәселесі, діннің өзектілігі әзірге қоғамда сахнадан түсе қоймайды ау деп мен де ойлаймын. Кесінші артпаса. Мақсат мырза, өте дұрыс айтылып отыр. Расында да жаңа сіз айтып отыр, сұрақ қойып отырсыз. Діннің маңызының артуы қауіпті ма, қауіпті емес па деген. Шын мәнінде адамдардың дінге, дәстүрлі діндерге бет бұруы да тұрған ештеме жоқ, ол дұрыс тенденция деп ойлаймын. Өйткені жаңа айтылды, дәстүрлі діндердің барлығының негізгі мақсаты бұл бейбітшілік. Бұл өзара адамдардың сыйластығы мәселен. Бірақ енді қателесу мүмкін, бірақ Мәшһүр Жүсіп атамыз айтқан сөз бар ғой. Дін ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің деген. Мәселен, бұл жерде осы съезге келген жаңағы діни әлемнің діни элитасының да бір мақсаты осы дінді дұрыс ұстанып, қандай мақсатта дұрыс адамзаттың игілігіне бағыттау мәселесі мәселен. Ең үлкен бір мәселелердің бірі осы съезде көтерілетін. Ой қоса кеттім, жаңа ықпалы жөнінде. Сұрақтарды экранға беріп қойсаңыздар болады. Қазіргі батыс интеллектуалдарының бір үлкен талқылап жатқан мәселесі капитализмнің кризисі мәселесін талқылап жатыр. Яғни жаңағы жалпы өмірдің мәні байлық, байлық қамтылу, жаңағыдай қаржылық қамтамасыз етілу. Сол мәселеге көп көңіл бөлінгеннен кейін бұның өзі бір кризистік жағдайға тап келді. Сол кезде олардың ұсынып жатқаны, біз адамдардың арасында этиканы қайтаруымыз керек дейді. Ол өзара жауапкершілікті, яғни олар айтады reciprocal obligation, өзара жауапкершілікті адамзатқа қайтарып беруіміз керек. Оны жағы ағарту арқылы, білім арқылы,
тәрбие арқылы, соның ішінде дін арқылы да осылай ықпал етуге, адамзатқа ықпал етуге болады деген ұстаным бар. Сондықтан алдағы уақытта капитализмнің кризисінен шығудың бір жолы ретінде дінді де ұсынып жатқан жағдайлар бар. Сондықтан бұл жерде діннің ықпалы әлсіремейді деген көзқараста. Әрине, ықпалы діннің дамуы керісінше әлемнің түзелуіне ықпал етеді. Яғни ешқашан ол бір қауіп деп айтуға болмайды. Мысалы үшін осы съездің бір нәтижелерінің бірі 2012-2013 жылы еліміз ислам ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Қазақстан оның елбасының ұсынысыменен бұрын ислам конференция ұйымы еді, ислам ынтымақтастық ұйымы болып өзгерді де. Әлемдегі глобалды мәселелерді шешуге тырысты. Ол да бір мына съезге қатысты не. Содан кейін осы тұстары сол 12-13 жылдары біз әлемдік бұл халықаралық ұйымдарға мүше болдық. Мысалы соның бірі Ислам фиқ академиясының. Сол жерде мен өзі сол академияның мүшесімін. Өте әлемдегі глобалды мәселелерді талқылайды да. Өткен отырысында мысалы үшін криптовалютаға қатысты мәселе талқыланды. Ол исламда ол рұқсат етіле ме, етілмей ме? Мысалы үшін да діннің осы жерде бір пайдасын түсіндіре кеткім келеді. Дінге сенген адам халал мен харамды ажыратады да. Яғни тыйым салынған ба, әлде рұқсат етілген бе? Ғалымдар жиылып келіп оның дәл бүгінгі күнде рұқсат етіледі деп айта алмаймыз деді. Неге? Өйткені қауіпі көп оның. Қанша ақшаңызды саласыз криптовалютаға, иә? Не ол бір мезетте жоқ болып кетуі мүмкін. Оның артында не бір банк тұрған жоқ әлемдік, не бір мемлекет тұрған жоқ, не бір тұлға тұрған жоқ. Оны мынандай әлемдік ғаламтор жүйесінде жоқ болып кетеді, ешкімнен сұрап таба алмайсыз. Бұл қасірет пе? Қасірет. Қаншама адам мына әлеуметтік те маңызы бар да оның, экономикалық тұрғыда да маңызы бар. Демек дінді түсінген адам оны рұқсат етілмеген дегенде ол қадамға бармайды. Қорғай ма? Қорғайды. Міне осындай бір өте пайдалы тұстары бар. Жалпы тағы да мен сөзім соңында тоқталып кеткім келеді. Бүгін осы хатшылыққа еліміздің бас мүфти Наурызбай Қазірет Тағанұлы қатысты да. Сол кісінің сөзінде мынадай мысал айтты. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам мұсылмандықтың іргетасын бірлікпен бекітті. Алла елшісінің тайпаларменен руларды бір мақсатта біріктіруі кез келген басшыға басқару үстінде үлкен бағдар болары хақ. Дін көші басшыларының бүгінгі басқосуында осы мақсатты көздейді деді. Демек бұл жерде де міне яғни діннің дамуының маңыздылығын осы жерде аша түсті деп ойлаймын. Құрметті достар, бірінші кезекте ағартушылық, насихат дейміз, халыққа жеткізу жағы. Қайраткерлерді дайындау дейміз. Оларды ел алдында сөз өте алатындай қайраткер элита болу керек дейміз. Мынаның бәрін біз меңгеруіміз керек, мынау арқылы жету. Ол жағы бірінші кезде сол жағы қолға алу керек бізде. Ол жағында қандай жұмыстар атқарылып жатыр енді? Дәл қазіргі біздің мүфтиятқа да қысқаша тоқталып кетіңізші. Енді қазір мынау пандемиялық жағдайда көбінеге жаңаша көзқараспен қарауды үйрендік қой. Сөзінің ашығы қазіргі күнде кез келген шараны онлайн түрде үйлестіруге үйрендік. Уағыздар онлайн түрде айтылды. Мешіттеріміз жабылып қалған кезде уағыздар тоқтамады. Мүфтиіміз айтты, мешіттің есігі жабылса да, бірақ құлшылық есігі, қайырымдылық есігі, сауап істер есігі жабылған жоқ деді. Осы істердің бәрі жалғасты. Мысалы үшін жаңа Рамазан айында өзіміз куә болдық. Өзі жаңағы жұмыссыздықтан немесе төтенше жағдай жарияланғандықтан жұмыстан тосылып қалған азаматтар, табыс көзінен айырылып қалған азаматтарға қайырымдылық шаралары, ауызашарлар дистанциялық түрде жасалды, контактсіз жасалды. Осының бәріне мына мемлекетіміздің әлгі волонтерлар жылы деп жариялағаны да өте оңтайлы келді да, мешіттің жамағаты мешітке емес осындай қайырымдылық іске жұмылды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы тұста өмірге үміт сыйла деген акция бойынша қаншама жаңағы медикамент, мына медициналық құрылғыларды үлестірумен айналысты. Сондай ақ жаңағы бізде мына зекет қоры бар Қазақстан мұсылмандарында, мұсылмандар діни басқармасында. Осы зекет қорының аясында ел үлесі пәтерге деген жоба арқылы да қаншама жаңағы көпбалалы жаңа асыраусыз қалған отбасыларға көп балалы әсіресе жамағатты жұмылдырып, қайырымды адамдар жұмылдырып,
пәтер алып беру мәселесі де өте үлкен өз үлесін қосты деп ойлаймын. Жақсы. Мазаға қосымша айтып өтетін жаңағы атақты психолог профессор Грановскаяның бір дін психологиясы туралы жазған еңбегі бар кітабы. Сол кітабында бүкіл әлемдік діндерді саралап құндылықтарын жаза келе ең соңында бір қорытынды тұжырым жасайды. Сол кезде Грановская айтады. Жалпы әлемдегі діндер дейді, қоғамда туындаған проблеманы шешуші күш дейді. Яғни коммуникация жалғайды дейді ол. Сондықтан да бұл коммуникация жалғайтындығын, яғни біздің ата-бабаларымыз қазақ философиясында дәлелдеп кетті оны. Біздің қай даладағы жаңа аталарымыз, даналарымыздың қайсын алмасаңыз да, әрине дінде болды. Дінде насихаттады, дінді ұстанды және өміріне айналдыра білді, өміршен қылды. Ал одан шыққан тұжырымдар, олардан шыққан ақылдар, нақылдар берген тәрбиесі осындай ұлан ғайыр жерге қазір нәсіп болып отырмыз. Сондықтан да әрине бұл дін деген кезде емеше кезілетін қазақпыз ғой әрине. Дей тұрғанда бұның әрине жаңағы пайдасы бар. Ал егер діннің атынан деп келген қандай да бір зиян болатын болса, әрине ол діннен емес. Ол адамның кемшілігі. Ол діннің атын жамылатын басқа ұйымдар. Діннің атын жамылатын немесе сол адамның кемшілігінен деп қараймыз. Исламофобия дегенде бізде түсініп бар әді. Бұл қаншалықты біздің деп келе жатыр қазір? Исламофобияны енді ол күн тәртібінен түспейтін мәселе сияқты. Әсіресе мынау қазіргі күнде ғаламтор сияқты мына ақпараттық кеңістіктің жаңа қарыштап дамыған заманында кез келген істі қазіргі күнде өңін айналдырып көрсетіп жүруге болады да. Исламның асыл дін екенін, оның жаңағы адамның өміріне қиянат қылдай қиянат жасауға болмайтынын, тіпті Құранда аят бар, бір адамның өмірін сақтап қалу барлық адамзаттың өмірін сақтап қалумен тең. Және бір адамның өмірін қию жазықсыз адамның өмірін қию, ол бүкіл адамзатты жойып жібергенмен тең деген үлкен ауыр тыйымдар салынған. Мен осының бәрі қазіргі күнде қарап отырсаңыз, насихат күшейіп жатыр. Қазіргі күнде Аллаға шүкір елімізде мына мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына келетін болсам, жоғарғы діни білімі бар. Уақытымыз тәуелді болып қалды. Бір сөйлеммен қорытындыласаңыз, интеллекті жоғары мамандарымыз көп, уағыздарды өтімді айтып жатыр деп айта аламын толық. Енді расымен тақырыбында естіп жатырмыз, бүкіл әлем күресіп жатқан бұл пандемиядан кейін адамдардың рухани құндылықтарын әлсіреткені анық. Сондықтан осы жерде алдын үлкен жұмыстар күтіп тұр. Сізге сәт, аман жүріңізші, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Рахмет.